Асар, Асарға ешкім жоқ қой, не білейін. Жол білесіз ба? А? Асардың жолын білесіз ба? Өлі, сен өзің бармайсың ба, не? Өзім Өзің бармаймын, сізге бола баратын. Ойбай, менде 10 000 майда, 10 000 теңге бүтін да. 10 000-ды берсең, жетеді ғой. Болды, болды, 10 000-ды бер, без десей, тойға апаратын 10 000-ды бұзамын енді, амал жоқ. Жоқ, майдан бола ма барғаннан кейін? 10 000-ыңызды бұзбай ақ қойыңыз, ештеңе керек емес, апа, мен былайға барамын. Ойбай, жаным, мынаны алшы сонда, 400 теңге. Жоқ, Қолың құр жоқ. болмасын. Жоқ. Мен өкпелемін, мен жолға арнап қойғанмын, мына қара. Кім? Жолға Мен арнап қойғанмын. боранда апарайын деп едім да сізді, тегін ақ. Ой, жаным. Мен мынаны атағам жолға да, алуым керек. Уже жолға атап қойғанмын. Немерелеріңізге бере саласыз, Жоқ, мектепке жоқ, апарады. жоқ, жолға немерелеріме өздері береді менің қыздарым. Қоя беріңіз, апа. Сен мынаны алшы, мен әйтпесе андай не қылам, біртүрлі болам. Тура осыны жолға қолыма ұстап тұрған тұғын. Ниеттен болсын, ақ Ниетіммен, қойған беріңіз. ниетім, шын ниетіммен. Мен бер. мен де негізі ештеңе алмаймын деп. Жоқ, мен шын ниетіммен беріп жатырмын, шынымен. Айналайын, рахмет, көп жаса, Құдай қаласа. Мақсатыңның бәрі орындалсын. Айтқаныңыз келсін. Құдай қаласа, не мақсат бар? Мама, папаң бәрі жағдайларың, енді сендердің жақсылар көрсін. Ойбой, біз де жас болып жүрдік, қылтиып, биік өкшеменен, жалаңбас, шапка киіп, мынау ғой, міне, уже 70-ке келіп. 70-ке келдіңіз ба? Оранып алғанымыз. 70-ке келдік қой. Аман болыңыз, 100-ге келе Рахмет. беріңіз. Ой, айналайын, сен сияқты балдар. Жаңа біреу анау жолға дейін десем де алмай кетті да. Енді анау қазір артта такси келеді де жүрейін деп тұр еді. Асарды көрмегенсің ба, не? Көрген, бірақ мен А, барып бармайсың көрмегенмін да, ғой, бармағанмын. иә. Жолын білмеймін. Өзің қай жақта тұрасың? Өзім негізі Жетісайдікімін. Ойбай, не е, тағы да. Бірақ Шымкентке көшіп келгеніне бір жылдан асты. Қай жағында тұрасыңдар енді? Не деп, қалада. Бұл жаққа не жұмыспен келе жатсың? Егер не болмаса, Қай жаққа? Бұл айналада неге жүрсің деген әңгіме. Қазір боспын, сол жақсылық жасайын ба деп, боранда жаурап тұрған адамдарды алып кетемін ба деп Ойбай, ойлағанмын ғой. айналайын, рахмет. Бля, анау сотканы ашсаң ше, сол рас па, қалаларда ше, осындай кемпірлерге, А? кемпірлерге да осындай Аха. бір нәрсе әперіп, сізге осындай жақсылық жасайын деп едім, жүріңіз, продуктыңызды әперемін деп, сол рас па? Енді ондай істеп жатқандар да бар. Мен Жоқ, мен негізі істеп рас па жатқаным осы. дегенім ғой. Рас, олай істеп Ой, жатқан тоба, иә? жақсы адамдар бар ондай. Ойбай, айналайын, мынаның өзі үлкен. Міне, жол. Иә, ана Менің боранда жаурап қаншама адам тұр да. Менің, Құдай қаласа, менің де арманым орындалады екен, бүгінгі тілектерім. Айналайын, рахмет. Мама, папаң қолыңда ма? М. Молодец. Жақсы. Рахмет. Ата анаңа рахмет деп бір апа рахметін айтып отыр. Қызығын көрсін сендердің қызықтарыңды. Мен төренің қызымын. Қожа, төре дегенді білесің ба? Қожа дейсіз ба? Ақсүйектер. А, Қожа, Шыңғысхан, төре дегендерді естігенсің ба? Кенесары дегендей. Мен естігемін. төренің ұрпағымын. Өзіміз күйеуім бөгешіл. Негізі сен маған күшті кездесіп қамқорлық жасап жатсың. Неге дейсің ба? Мен райсовезде жалғыз басты қарт есебінде тұрамын. Менде ұл бала жоқ, қыздар, үш қыз. Ұл бала жоқ деп райсовез қамқорлығына алған да мені. Маған сен тура анандай, как будто бұл Алла тағаланың құдіреті, көрдің бе? Енді Міне. жолықтырады екен ғой Міне, адам. сөйтіп жолықтырады. Мен жалғыз басты анамын, есепте тұрамын, маған жағдай жасайды үкімет. Продукт беріп тұрады. Әйтеуір ораза кезінде ұн береді. Жалғыз өзіңіз тұрасыз ба сонда? Бір өзім тұрамын. Негізінде тура өзі бір Алла тағала кездестіріп, кімге жасайтыныңды. Анау Адамына мынау емес, адамына жоқ. дөкейдің несі емеспін. Күйеуім 25 жасымда қайтыс болып кеткен. Бір өзім, қыздар өсті. О, әйтеуір сондай. Сен как раз маған жасап жатсың ғой, міне. Міне, рахмет. Нағыз жасауға лайық адаммын деймін да мен енді. Сондай Енді Құдайдың жағдай, сондай иә, адаммын да. Құдайдың өзі кезіктірді ғой енді. Айналайын. Міне, әкелгеніңе рахмет. Сендей балдар, осындай жігіттер көп болсын. Ата анаңа рахмет, сенің көптен көп рахмет. Мінекей, боранда, мынандай қатты боранда, ана жерде такси де жоқ екен, ары бері жүгіріп келе жатқанымда сұрасам, апа, отыр дедіңіз, жол жүре алмаймын дедіңіз. Мен таң қалдым. Барлық мақсатың орындалсын. Алда әр уақытта жолың болсын. Діттеген жеріңе аман есен келіп, үйіңе орала бер. Тек жақсылық хабар болсын. Жолың әр уақытта ашық болсын. Семьяңменен бақытты өмір сүріп, ұзақ өмір сүруіңе тілектеспін, айналайын жаным. Рахмет саған. Апа, сіз де аман Мен де болыңыз, жалғыз жолыңыз болсын, 100 жасаңыз. Рахмет. Рахмет саған. Аман болыңыз.